Кербұлақ ауданында қордаланып қалған мәселе көп. Тұрғындар үшін ең өзектісі жер мен су. Жай жапсарын Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев саралады. Арнайы комиссия екінші күн алдымен Көксу ауылдық округіне қарасты Қосағаш ауылы тұрғындарымен кездесті. Мұндағы мәселе ауыл іргесінен жерді жалға алып, оны айнала қазып, қоршамақ болған кәсіпкерге қатысты. Олардың айтуынша қазылған каналға жиі мал түсіп кетеді. Оған қоса бала құлап, мертігіп қалған фактілер де болған. Одан бөлек ауыл суын өзіне бұрып алған деседі. Қазуына да қарсымыз, және қоршауына да қарсымыз. Заң бойынша бүгісі арендаға алған жерін қоршай алмайды. Ол мемлекеттің жері, мемлекеттің және халықтың жері. Арықты жабады. Оның прокуратураның предписание бар, оны міндетті түрде орындайды. Виталик, ты понял, да? Значит, однозначно ты проведешь нормальное соответствие. Арнайы топ одан әрі ауылдағы мектепке барды. Айтуларынша мектеп жаңа болғанымен балалар тоңады. Оның себебі сұйық отынның жетіспеушілігі. Берілген жанар жағармайды жылыту маусымының соңына дейін жеткізу үшін күніне 14 сағат қана жағады. Мәселені тыңдаған Ләззат Тұрлашев қосымша отынмен қамтамасыз ету жөнінде тапсырма берді. Апрельге дейін жетсе сен экономит етпей қосыңдарынан. И топливо давай алғызып беріңдер. Аудандағы Оңжас ауылы тұрғындарының өзекті мәселесі ауыз су. Елді мекенге бірер жыл бұрын су тартылған. Бірақ кейін келе бірнеше жерден құбырлары жарылып, халықты әлекке салыпты. Осыған қатысты бір шешім шығарып берулерін өтінді. Оған мамандар жіберейік жер суды. Ол енді кезінде пейзді жасылғанда мүмкін жетіп тұрған, мүмкін дебеті түсіп кетті ма ол скважинаның. Жоқ, действительно скважинаның суы жетпейді деген қорытынды жоқ қой. Сондықтан ана жер суды жіберейік. Мәрдігердің жаңа кемшіліктері бар ма? Резервуар ұстамайды, жарып кетті. Оны газкіге, жаңағы егер сапасыз салынған болса, газкіге жібереміз да. Гарантиясы бар екен. Өңір әкімінің бірінші орынбасары аудандағы Бостан мен Шаған ауылдарының халқымен жүздесті. Бәрінің айтары бір: жер мен суды даулайды. Әр округте жүздеген мыңдаған гектар жерлерді шеттен келіп алып алғандар көп. Ауыл айналасын меншіктеп алған. Салдарынан малын жазда не өріске жібере алмайды, не егін егіп мал азығын дайындай алмаймыз деп дал болып отыр. Людям пасти не дает, на улицу выходить не дает, на кладбище идти дорогу закрывает. Бір хан бар здесь один. С аула как сразу выйдем, участки начали скупать с других сторон, ауылдан басқа жігіттер земли. Забирать земли нахальным образом. Придумали какой-то инвестпроекты. Всякие вот эти подложные документы. И вот это акиматские земли, которые есть синокосы, они отобрали у людей. Қордаланып қалған проблемалардың мән-жайын тыңдаған Ләззат Махатұлы аймақ активімен белсенділерін жинады. Әрбір округ ауылда бас қатыратын мәселе бар. Оның шешілу жолдарын әр салаға қатысты басқарма басшылары түсіндіріп берді. Жер тұрғындарының мұқтажын қанағаттандыру мақсатында жайылымдық алқаптарды мемлекет мұқтажы үшін алуға болады. Сіздер жаңа мен қарап отырмын конкурстарыңыз, лоттарыңызды Сарыбұлақ округінде тағы да қай. Қоғалы 60 гектардан бір адамға беріп отырсыздар. Бұл жағдайда бұл лот арнайы бір адамға орналастырып отырған сияқты, ұйымдастыру. Неге оны ұсақтап бөлмеуге? Жаңа Қосағашта болдық. 90 гектар суармалы егістікті бір қолға бергенсіздер. Оны 5 гектардан бөлсек 18 жанұя. Қанағат болар. Алдағы уақытта аталған сұрақтар бойынша қорытынды шығарамыз деді Ләззат Тұрлашев. Енді бәріне қатаң бірдей қарауымыз керек. Ол аз көлемінде жер алғанға да, көп көлемінде жері барларға да. Сіздер біріншіден жаңағы шығарып отырған дайын бос деген жерлеріңізді шығару мәселесінде өстіп жаңағыдай майдалап бөлуіңіз керек. Сонымен жаңағы елге жариялап ашық түрде таратып берулеріңіз керек. Заман өзгерді айтып отырмын. Заман, сана сезімі оянды елдің. Қазір жайбарақат баяғыдай жабулы қазан жабулы болмайды. Қазір елдің көзі ашық. Міне, істеліп жатқан проектінің қалғаны дұрыс та. Жасалып жатқан проектіні көрсетіп, уже ақылдаса бастасаңдар, мына елдерді, бұл кісілерді еріккеннен жүрген жоқ қой. Мен міндетті түрде осы естіген
көргөн дүйнөмдө мен миндеттимин тикелей башына жеткизем. Оган күмәнданбаңыздар. Жыйын соңында комиссия төрағасы Баша ауылдық округіндегі Еңкөл, Аралтөбе су қоймаларының құрылысына қатысты жауаптыларды бөлек жинат. Бірақ жобаны жарты жолдан тастаған мердігер мекеме өкілдері келмей қалған. Соған байланысты келер жолы тікелей өзіне шақырып, мәселенің ақ-қарасын анықтаймыз деді. Амина Құдайберген, Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу арнасы.